Тұңғыш президент күні мерекесі еліміздің барлық өңірінде көтеріңкі көңіл күй, кәусар қуанышпен аталып өтуде. Осында жағымды жаңалықтарды жеткізу үшін қазір бізбен облыстардағы тілшілеріміз тікелей байланысқа шыққалы отыр. Бірінші болып сөз тізгінін Өскемендегі Берік Көшербаев алмақшы. Берік, сөз өзіңізде. Тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн, Руслан, мереке құтты болсын. Мен қазір Өскемендегі өнеркәсіптік арматура зауытында тұрмын. Бұл кәсіпорын аймақтық үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында ашылған. Жобаның инвестициялық құны 2 миллиард 300 миллион теңге. Мұнай-газ, химия және энергетика саласына қажет әртүрлі диаметрдегі арматуралық шүмектер шығаратын зауытта 80 адам жұмыс істейді. Қазір менің қасымда осы кәсіпорынның өндіріс жөніндегі директоры тұр, Қайрат Әнөрбекұлы. Зауыттарыңыздың өнімі жайлы кеңірек және алдағы жоспарларыңыз туралы айтып берсеңіз. Өздеріңіз көріп отырғандай, біздің зауытта мұнай қорларын алған қондырғылар шығарамыз. Бұл біздің өнім уақыт талабына сай, сапа жағынан өте жоғары. Өйткені бұл қондырғылар істейтін станоктарды осы уақыт талабына сай шетелден алып отырмыз. Біздің жоспарымыз келесі жылға 15 жылға тапсырмаларымызды алып қойдық. Одан арыда да Қазақстанның мұнайшыларына және шетелдің мұнайшыларына өнімізді шығарамыз деген үмітіміз бар. Жақсы, рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Жалпы бүгін Шығыс Қазақстан облысында осы зауытпен қатар бірнеше әлеуметтік нысанда ашылды. Олардың ішінде Өскемендегі екі балабақша бар. Сондай-ақ облыс орталығы және әрбір аудан мен қалада бүгінгі күнге орай мерекелік концерттер өтіп жатыр. Әзірге менде бар ақпарат осы. Мен қазір сөз кезегін оңтүстік Қазақстан облысындағы әріптесім Айнұр Ақпаеваға беремін. Айнұр. Рахмет, Берік. Президент күні мерекесіне орай оңтүстікте берекелі істер, жанды жадыратар жаңалықтар көп болды. Айтулы күні өңірде бірқатар әлеуметтік нысандар ашылып, пайдалануға берілуі күнгей жұртшылығын ерекше қуанышқа бөледі. Мәселен, Шардар ауданында жасөспірімдерге арналған спорт кешені ашылып, жеткіншектер спорттың 10 түрімен шұғылдануға мүмкіндік алды. Шағалалы шаһарда сондай-ақ дарынды балаларға арналған 200 орындық мектеп-интернаттың да лентасы қиылды. Облыстық бюджеттен қаржыландырылған нысанда енді 262 оқушы тереңдетіп білім алатын болады. Дәл осындай еңселі ғимарат бүгін киелі Түркістан шаһарындағы Шағалында да пайдалануға берілді. Енді біздің балдарымыз Құдай қаласа осы мектепті жақсы білім алып, жақсы жігіт қыздар болып жетісет деген біз сенім білдіреміз. Ауыл тұрғындары елбасымызға, облыс әкімдерге, қала әкімдерге үлкен миннеттаршылығын білдіріп, ырзалығын білдіріп, рахмет айтады. Ал облыс орталығында айтулы күнге орай салтанатты шара ұйымдастырылды. Жергілікті билік пен зиялы қауым өкілдері, сондай-ақ сан саланың мамандары бас қосқан алқалы жиынға мыңға тарта адам қатысты. Біз соғысының енді бәрін, сабатқан тірлігін бәрін қолдаймыз. Неге? Өйткені Құдайға мың бір шүкір деуіміз керек. Осы біздің бағымызға шығар, осы Нұрсұлтан Әбішұлы осы елімізді басқарып, халымыздың жағдайы жасалып жатыр. Шара барысында сондай-ақ елбасы туралы деректі фильм көрсетіліп, өңірдің өнерпаздары ұйымдастырған концерттік бағдарламамен жалғасты. Қазір мерекелік шаралар одан әрі жалғасуда. Енді сөз кезегін елбасы өзінің алғашқы еңбек жолын бастаған қызмет баспалдағымен өскен Қарағанды өңіріндегі әріптесім Руслан Нұрланұлына ұсынсам. Руслан. Рахмет, Айнұр. Тұңғыш президент күні біздің облыста да өзіндік сән салтанатымен аталып өтуде. Облысқа қарасты барлық аудандар мен қалаларда, мекемелерде тойлануда. Мәселен, Теміртау қаласындағы тұңғыш президенттің тарихи мәдени мұражайында салтанатты жиын өтіп, жасұландықтар ант қабылдады. Сондай-ақ елбасының замандастары көшбасшымызбен бірге Теміртау металлургия комбинатында еңбек еткен жылдардағы естеліктерімен бөлісті. Сонау 60 жыл бас кезінде бірге институт бірге оқығанбыз. Бір группада, бір жерде жатқанбыз, бұның бір оқысын жақсы білеміз. Содан кейін жолдама мен қайтада комбинатқа келдік. Елбасының біздің халыққа істеген еңбегі, елбасының әлеуметті жағдайға бәрімізді жеткізген үлкен зор еңбегі бар. Ал Кеншілер шаһары маңындағы сұрыптау станциясында мемлекеттік бағдарлама аясында салынған 5 қабатты үй пайдалануға берілді. Сөйтіп тұңғыш президент күні мерекесінде 30-ға жуық жас отбасы шаңырақ шаттығына бөленді. Бұған қоса Қарағандыдағы барлық мәдени мекемелерде іс-шаралар өткізіліп, кинотеатрларда елбасы жолы киноэпопеясы көрсетілді.
Міне бүгінгі шаралар реті осы. Жалпы тұңғыш президент күні осы бір күнмен ғана шектелмейді. Облысымызға қарасты барлық аудан қалаларда, мекемелерде 90 айын соңына дейін жалғасын таппақ. Ал қазір мен сөз кезегін Ақтаудағы әріптесім Жазираға беремін. Рахмет, Руслан. Айтулы мереке Ақтауда да кеңінен аталып өтуде. 50-ге тарта жас әртүрлі ұлттың биін билеп, флешмоб ұйымдастырды. Мерекелік бағдарлама концерттен жалғасын тауып жатыр. Аспандаған ән мен мұң бұралған биді қызықтаған көпшілік 90-ның жаңбырында елітін емес қайта нұр жауды деп қуанып жатыр. Шара барысында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған қайырымдылық акция өтті. Жарымжан жандарға азық түлік пен керек жарағының бәрі тарту етілді. Мұны жастар ұйымдастырды. Қазір менің қасымда жастардың өкілі тұр, Нариман Абдиров деген азамат. Сәлеметсіз бе, мерекелік көңіл күйіңіз қалай? Рахмет, мерекелік көңіл күй өте керемет. Бүгінгі күнді барлық қазақстандықтарды құттықтағым келеді. Мен жалпы өзім студентпін. Бізге мемлекет көптеген жағдайлар жасап, білім алуға көмектесуде. Және де алдағы уақыттарда біз білімімізбен мемлекетке үлкен үлесімізді қосамыз деген сенімдемін. Қазір қаладағы барлық кинотеатрларда елбасының өмір жолы жайлы фильмдер көрсетілуде. Біраздан соң спорттық жарыстар басталады. Қасқарая гала-концерт ұйымдастырылып, соңы отшашумен аяқталмақ. Маңғыстау өңіріндегі мерекелік шаралар бүгінмен шектелмейді, әлі алда жалғаса беретін болады. Демек, облысымызда 90 айында мерекеге орайластырылған берекелі істер Каспийдің таудай толқындарындай үдей бермекші. Мереке құтты болсын деген игі тілекпен сөз тізгінін астаналық әріптесім Руслан Жылқыбайға берсем. Бізбен тікелей байланысқа шыққан өңірдегі тілшілерімізге рахмет айтамыз.